Нұр Отан партиясының сайлауалды бағдарламасында Ақмола облысында 10 жаңа мектеп салу және 94 білім беру ошағын жаңғырту жоспарланған. Осылайша 7 мектептегі 3 ауысымды оқу мәселесі шешім табады. Жыл соңына дейін Елорда маңындағы елді мекендерде 4 жаңа білім ошағы ашылады. Мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың тапсырмасына сәйкес, келер жылы өңірдегі барлық 3 ауысымды және апатты жағдайдағы мектептердің мәселесі түбегейлі шешім табуы тиіс. Особое внимание уделяется. Мектеп оқушыларының қауіпсіздігін қамтамасыз етуге көп көңіл бөліп отыр. Ресейдің Қазан қаласында орын алған қайғылы оқиғаға бұл мәселенің өзектілігін, оған жаңаша шешім ұсыну қажет екенін танытты. Қазіргі таңда өңірдегі барлық мемлекеттік білім беру нысандары бейне бақылау камераларымен жабдықталды. Облыс орталығындағы мектептер арнайы маманданған күзет қызметінің бақылауына берілді. Осы тәрізді жұмыс облыс аудандарында да жүргізіліп жатыр. Облыс аумағында коронавируспен күрес шаралары қатаң талап етіліп, өңірде 213 мониторингтік топ қызмет атқарып жүр. Медицина мамандарының жанкешті еңбегіне жан-жақты қолдау көрсетіледі. Жыл басынан бері 3000-нан астам ақмолалық медицина қызметкеріне жалпы сомасы 3 миллиард теңгеден астам қосымша үстемақы төленген. Медицина нысандарын қажетті құрал-жабдықпен қамту ісі екпін алды. Биыл 300-ден астам медициналық құрылғы сатып алынды. Для районных больниц приобретено 11. Аудандық ауруханаларға 11 жылжымалы диагностикалық кешен табысталды. Бұл шалғай орналасқан ауылдарды 100% медициналық құрылғылармен жабдықталуы 6%-ке өскен. Қазіргі таңда бұл көрсеткіш 80%-ті құрап отыр. Былтыр Ақмола облысында 4 жаңа денсаулық сақтау нысаны қолданысқа енгізілді. Олардың қатарында Көкшетау қаласында салынған инфекциялық аурухана мен онкологиялық емхана, Целиноград ауданының Софиевка және Шортанды ауданының Степной ауылында салынған дәрігерлік амбулаториялар бар. Биыл Целиноград ауданында орналасқан Қосшы елді мекенінде жаңа емхана, Қараөткел ауылында дәрігерлік амбулатория, Қоянды ауылында алғашқы медициналық санитарлық көмек орталығы ашылады. Ауғанбек Манарбекұлы, Әнуар Нығметжан, Көкше ақпарат.